Армала шырты эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Тіл ғалымы Ислам Жарылғаповтың 100 жылдық мерейтойына орай конференция өткізілді. Қарағандылық дәрігерлер француз әріптестерімен тәжірибе алмасты. Өзге ұлт өкілдері Бұхар бабаның жырларын жатқа оқып жарысты. Шахармызда даланың дарадан асатты облыстық байқау өтті. Белгілі тіл ғалымы Ислам Жарылғаповтың 100 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған конференцияда қазақ сөз жасамының бүгіні мен келешегі талқыланды. Шараны Қарағанды облыстық тілдерді дамыту басқармасымен Түрксой түркі мәдениетін және өнерін дамыту халықаралық ұйым ұйымдастырды. Жиында айтылғанда Ислам Жарылғапов Ахмет Байтұрсыновтан кейінгі тіл ғылымында ерекше еңбек сіңірген тұлға. Конференция барысында терминологиямен айналысып жүрген түркі жұртының және еліміздің ғалымдары ұсынған 70-ке тарта мақала жарияланған жинақ жарыққа шықты. Сұрасқанда түбі бір, тілдескенде тілі бір түркі елдерінен келген сала мамандары Ислам ағамыздың ізімен терминдерді ортақ деңгейде енгізіп қолдануды көздейді. Осы сөздерді қазір біз де қолданамыз. Бәрі болмаса да бүгін көпшілігін біз қолданамыз. Жарылғаповта былай адам, осы сияқты адам, осының қазақ тіліне киргізген, қазақ тіліне дамыту үшін таңдаған әмгектері бар. Мысалы үшін анықтама деген, балмұздақ деген көп сөздері бар. Ғалым елімізде күнделікті қолданып жүрген балмұздақ аялдама сияқты 5000 сөзді қолданысқа енгізген. Бұл сөздерді тіпті қырғыз халқы да пайдаланып жүр екен. Сонымен қатар жиын барысында ғалымдар термин саласында жаңалық енгізген қайраткердің атында мектеп көше атауларын атау ұсынды. Облыс әкімі Ерлан Қошан ғалымның еңбегі кейінгі ұрпаққа мұра болып қалмақ дейді. Бұл сөздердің тілімізге, санамызға мықтап сіңіп кеткені соншалықты жаңадан енгізілген сөздер екенін біле бермейді. Тіпті бұл туралы біз күнделікті өмірде ойланбаймыз да. Осындай сөздер туындатып, оны қолданысқа енгізу арқылы Ислам Жарылғапов қазақтың сөздік қорын байытты және өзіне өшпес ескерткіш орнатып кетті деп біз есептейміз. Ислам Жарылғапов 1918 жылы Жаңарқа ауданы Бірлік ауылында туған. Қайраткер тұлға баспа және кітап саудасы комитетінде жазушылар одағында басшылық қызметтер атқарған. Қазақ әдебиеті газеті Жұлдыз журналында бас редактор болған. Ғалым аударма саласында сүбелі еңбек еткен. Халықаралық түркі академиясының төрағасы Дархан Қыдырәлі әлі жарық көрмеген 5000 терминді кітап қылып шығаруды мойнына алып отыр. Ислам ағаның туысқандары ол кісінің мұрасын зерттеу ісі жалғасу керек екенін айтады. Ислам Жарылғапов осы өмірдің ақыр күніне дейін сөздік жасады. 5000 сөз қосқан оқыса. Сол 5000 сөздік бүгін ертең берем деген күні қайтыс болып кетті. Сол сөздік қазір баласының қолында архивте тұр. Оны барып алуға болады, оны білсе, ол қазіргі осы өмірге керек дүние. Ғалымның сөз жасамы түркі елдеріне ортақ дүние. Ислам Жарылғаповтың термин саласында атқарған істерін енді түркі елдерінің ғалымдары жалғастыруды жоспарлауда. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың биылғы жолдауда қойған міндеттер аясында ішкі істер органдарын жаңғырту бойынша жол картасы әзірленуде. Осыған орай Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің басшылығы елбасы жолдауын түсіндіру мен насихаттау мақсатында жеке құраммен жұмыс жүргізуде. Облыстық ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жапаров жолдаудағы негізгі бөлімдерге нақтылап тоқталып өтті. Полиция қызметкерлері қылмысқа қарсы күрес және оның жедел алдын алу жұмыстарын атқарады. Сол себепті де тәртіп сақшылары өз өмірін қауіп қатерге тігіп, азаматтардың қауіпсіздігі мен тыныштығына жауап береді. Дей тұрғанмен бүгінгі қоғам құқық қорғау органдарының сапалы қызмет күтеді дейді аймағымыздың бас полицейі. Адамдардың қауіпсіздігі ол қоғамның ажырамас бөлігі. Полиция қызметкерлері азаматтар үшін барлық жағдайға дайын болып, олардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Елбасы ішкі істер департамент жұмысын жақсарту үшін арнайы тапсырма берген болатын. Соның бірі қызметкерлердің жалақысын көтеріп, олардың тұрғын үй мәселесін шешу. Екіншіден полиция академиясын өткен мамандар іріктеп, оларды дайындау.
Бұдан бөлек енді құзырлы мекемеде қоғаммен жұмыс жүргізудің жаңа форматы пайда болмақ. Атап айтсақ, азаматтарды қабылдау үшін халыққа қызмет көрсету орталығы үлгісінде мамандандырылған бөлімдер ашылмақ. Ішкі істер департаменті бастығының орынбасары Ардақ Ынтықбаевты полицейлермен кездесу өткізді. Ол тәртіп сақшыларына алдағы аттестациялау жайын баяндап берді. Ішкі істер министрлігі келер жылдың 1 маусымына дейін аттестациядан өтуге тапсырма берілді. Уақыт өте тығыз. Оған дейін материал дайындау, физикалық дайындық, кәсіби шеберлігін дайындығынан өту қажет. Заң нормаларынан сынақ тапсырады. Сондықтан біз қазірден дайындықты бастауымыз керек. Жолдауда талқылау мақсатындағы шара соңында қоғамдағы тәртіптің сақталуы мен қауіпсіздіктің күшеюі тәртіп сақшыларының тікелей жұмысы екендігі тағы бір мәрте ескертілді. Полиция қызметкерлерінің атқарған жұмысына қоғам тарапынан құрмет пен сенімділік болу қажеттілігі айтылды. Шолпан Амантай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық дәрігерлер француз әріптестермен тәжірибе алмасты. Шет мемлекеттен келген білікті маман шахарымыздың ақ халаттыларына иық буынын бастапқы эндопротездеу тақырыбы бойынша шеберлік сабағын өткізді. Іс-шара қаламыздағы профессор Хафиз Мақажанов атындағы травматология және ортопедия облыстық орталығында ұйымдастырылды. Профессор Хафиз Жаңабайұлы Мақажанов атындағы травматология және ортопедия облыстық орталығында иық буыны бастапқы эндопротездеу тақырыбында ғылыми тәжірибелік шара өткізілді. Шеберлік сабағы барысында франциялық білікті маман Диде Уде қарағандылық хирургтарға өз білгенін үйретті. Тур медициналық хирургиялық орталығының профессоры озық технология арқылы өндірілген протезді қолданып, иығы сыр берген науқастардың еркін қимылдауына көмектеседі. Айта кетейік, жалпы елімізде жыл сайын 600 мыңға жуық адам түрлі буын жарақатын алады екен. Оның ішінде 22% балалары болса, 78% жасөспірімдер мен ересектер. Осыған байланысты иық буын жарақатын алған адамдарды заманауи медицинаның көмегімен емдеу маңызды. Бұл шеберлік сабағын өткізудегі негізгі мақсат еңбекке қабілетті тұрғындардың санын ұлғайту, мүмкіндігі шектеулі жандардың қатарын азайту болып табылады. Бүгін қарағандылық әріптестермен бірлесе иық буынын эндопротездеу операциясын жаңа технологияға сүйеніп отырып жасаймыз. Өз білгенімді барынша жергілікті дәрігерлерге үйретуге тырысамын. Айта кетер болсам, эндопротездің соңғы үлгілері зақымданған буынды алмастыра алады. Артынша емделуші азамат қозғалған кезде буын ауруына шалдықпай еркін қимылдай алады. Франциялық қонақ сапарын елордамыз Астана қаласынан бастап, Кеншілер шаһары Қарағандымен жалғастырған. Шетелдік азаматтың соңғы аялдамасы Алматы қаласы болмақ. Әр қалада білікті маман дәрігерлермен кездесіп, тәжірибесімен бөліседі. Айдар Дәренұлы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге ұлт өкілдері Бұқар бабаның жырларын жатқа оқып жарысты. Шаһарымызда даланың дара данасы атты облыстық байқау өтті. Аталмыш шараға аймағымыздың аудан қалаларынан іріктелген 20-дан астам үміткер бақ сынасты. Қатысушылар Бұқар жырау шығармаларын қазақ, орыс, неміс және түрік тілдерінде оқыды. Тауға жараса, ығына тиген панасы, терең сайға жараса, тобылғалы саласы, ер жігітке жарасар, қолына алған найзасы, би жігітке жарасар, халқына тиген пайдасы. Осылайша байқауға қатысушы Зарина Сафарова Бұқар жырау Қалқаманұлының шығармаларын қаншалықты білетінін жеткізіп қана қоймай, талантын танытты. Шымкенттің тумасы көрші құрбыларымен араласып, қазақ тілін жақсы меңгерген. Мемлекеттік тілді білу әр қазақстандық азамат үшін міндет, дейді қатысушы. Зарина бүгінде Түрік мәдени орталығы төрағасының орынбасары қызметін атқаруда. Сайысқа Бұқар бабаның бір шығармасын түрік тіліне аударып әкелген көрінеді. Мен ойлаймын, ол қазақтың ұлт бабасы, үлкен бабасы, ол бәрі ұлттар, балдар, біздің балдар, тек қана қазақтар емес, бәрі Қазақстанға тұрған ұлттар, соны шығармаларыны бөлі керек. Ол сол фарс. Бұқар жырау Қалқаманұлының шығармалары адамдарға бірлікке, алау тануға, ата бабаны құрметтеуге шақырады. Соларды біздің жастар, балдар білсе, жақсы болады.
Ел басынан 2025-шылы халықтың 95% мемлекеттік тілді білу қажет деген тапсырмасын бүгінен бастап қолға алынуы тиіс. Қазіргі таңда өзге ұлттар арасында қазақ тілін білу деңгейі өсіп келеді. Мемлекеттік тілді білу өзі тұрған мемлекетіне туған жеріне осы елде өмір сүруге мүмкіндік жасаға халыққа деген құрмет дейді қазылар алқасы. Сондай үміткерлердің өнерін бағалау кезінде олардың өлең оқу шеберлігіне сахналық өнер көрсету мәнеріне баса назар аударылатындығын айтты. Оларды бағалайтын өзіміздің өлшеміміз бар. Мынау қазылар алқасының ол бірінші мынау орындау шеберлігі, мәнділігі, жаңа дикциясы дейміз. Соның екіншісі оның мынау сахнадағы киім киісі. Содан кейін өзінің сахналық мәдениеті. Осы талғамдар бойынша біз оларға баға береміз. Байқауға облысымыздың әр өңірінен 100-ден аса өтінім келіп түскен. Іріктеу кезеңінде тек 22 үміткер өтті. Бұл жолы қатысушылардың жасына шек қойылмаған көрінеді. Аталмыш сайыс Қазақстан Халқы Ассамблеясының қазақтану жобасы негізінде Қарағанды облысы әкімі аппаратының қоғамдық келісім мекемесі ұйымдастырған. Басты мақсат әртүрлі ұлт өкілдері арасында қазақтың тілін, салт-дәстүрін, ұлттық өнегесін насихаттауға септігін тигізеді дейді ұйымдастырушылар. Бұқар жырау шығармашылық насихаттаудың жаңа бір қыры ретінде ұсынылған бұл жаңа жоба ең алдымен бұқар жыраудың басқа ұлттар арасында Қарағанды ғана емес Қазақстанда тұратын этностардың арасында насихатталуы. Бүгінгі байқауға тек қана біздің жерлестеріміз ғана емес шетелдің өкілдерінің қатысуының өзі бұған әлдеқайда назар аударудың қажеттігін байқататын сияқты. Байқау соңында барлық қатысушыларға номинация бойынша жүлделер, ақшалай сыйлықтар мен дипломдар табысталды. Осылайша Бұқар бабамыздың жырларын ұрпаққа кеңінен насихаттау барысында өткен сайыс өз мәресіне жетті. Әжірқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Білім саласындағы көптеген тың бағдарламалар Қарағандыда тиімді жүзеге асуда. Шара аясында еліміздегі педагог ғалымдар Қарағандыға келіп, білім жүйесін реформалауда жаңа әдістемелерді қарастырды. Аталмыш шара бойынша республикалық ғылыми конференцияны мұғалімдердің білімін жетілдіру өрлеу орталығының облыстық филиалы өткізді. Ғани Бейсенбай, Еттекс Кезет, Халқаралық білім беру орталығының бас директоры. Ғани Бектайлы, мектеп оқушыларының білім деңгейін электронды үлгіде анықтайтын айқын жобасын жасаған. Бұл жүйе бойынша баланың қай тоқсанда қандай тақырыпты меңгергеніне диагностика жасауға болады. Осынау бағдарлама Қарағанды облысы мектептеріне 2015 жылдан бері енгізіліп, оқытылуда. Аталмыш жүйеге өзге өңірлер де қызығушылық танытуда екен. Бірінші кезекте бала бірінші 90-да, одан кейінгі 90-дарда меңгерген білімінің қай жерде ақау кетіп жатқан дәл дөп тасып білуіне және соны дер кезінде жүйелі түрде жоюына, өзгертуіне мүмкіндік беретін үлкен жүйе болып есептелінеді. Жиын барысында аймағымыздағы білім саласына еңбегі сіңген жандар марапатталып сыйлықтар тапсырылды. Сонымен қатар өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының облыстық филиалында өткен конференцияға басқа облыстардағы филиал басшылары да қатысты. Мұнда мамандар әр аймақта жүргізіліп жатқан жаңа бағдарламаларымен таныстырып, өзара тәжірибе алмасты. Орталық және солтүстік облыстардағы біліктілікті арттыру орталықтарында шағын жинақталған мектептердің бағдарламалары оқытылады. Бұл жүйенің де жаңалығы көп дейді қонақтар. Формат blended learning ол мұғалімдер үйлерінде отырып, бірінші күн келеді және соңғы күн келеді, ал бір ай бойы дистанционды түрде курс өтеді. Сол тұрғыда, сол форматта біз курстар өткіземіз. 21-ші ғасырда кеше керемет болып есептелген ғылымдағы жаңалық бүгін жарамай қалып жатады. Білім саласына енгізіліп жатқан жаңа жүйе жақсы дегенмен, ол жаңалықтар еліміздің мектептеріндегі ұстаздар мен оқушылардың білім деңгейіне лайықты болуы тиіс. Реформаны әбден зерттеп барып, қолданысқа енгізуді үкімет басшылары да айтып жатыр. Бұл бағдарламалардың қаншалықты дұрыстығын уақыт көрсетпек. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда ел тарихы адамдар тағдырында кітабының таныстырылымы өтті. Бұл жинақтың идея авторы Қайым Мұхамедханов атындағы білім және мәдениет орталығы қоғамдық қоры болып табылады. Аталған қордың міндеті отаншылдыққа тәрбиелеу және рухани адамгершілік құндылықтарды жаңғырту.
Қайым Мұхамедханов атындағы білім және мәдениет орталығы қоғамдық қорының ұйымдастыруымен Бектұров атындағы Қарағанды облыстық жасөспірімдер кітапханасын қолдауымен ел тарихы адамдар тағдырында кітабының алғашқы таныстырылымы арқа жерінде өтті. Бұл жинақта Қазақстанда мекендейтін түрлі ұлт өкілдерінің қилы тағдыры жөнінде баяндалады. Репрессия, ашаршылық, соғыс пен тылдағы ауыр еңбек тақырыптары естеліктерді негізгі өзегі болып табылады. Біздің қорда Қали Мұхамедхан сақтаған қоғамыздың рухани адамгершілік құндылықтары, тарихи шындық, мұрағат құжаттар мен қолжазбалар бар. Қарағанды жері керемет адамдар мен өнеркәсіпке бай болғанымен тарихымыздың қайғылы тұстары да кездеседі. Мәселен, Карлакты айтуға болады, ол жерде миллиондаған адам сынақтан өтті, арасында менің әкем де болған. Ағымдағы жылдың басында қоғамды қор кітапқа материалдарды жинау бойынша республикалық акция жариялаған. Мұнда қуғын сүргін, соғыс, ашаршылық қиындықтары туралы оқиғаларды оқушылар, студенттер, педагогтар, кітапхана және мұражай қызметкерлері жазды. Қарағанды облысынан кітапқа 30-дан астам жұмыс енген екен. Бұл кітапқа осы Қарағанды облысынан 30 жұмыс еніп отыр. Және бұл кітаптың тұсаукесері бірінші осы Қарағанды қаласында өткізіліп отыр. Кітаптың тақырыбы бұл аға буынның қилы тағдыры және тарихты баяндайды. Бұл кітаптың біздің жас ұрпағымыз үшін тағылымы мол. Бұл игілікті шараға жинаққа енген оқиға авторлары, кітапхана оқырмандары және жастардың интеллектуалды бота орталығының мүшелері қатысты. Жалпы кітаптың таралымы 700 дана. Ажырқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.